Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының Students бүгін түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп кетеміз. Жаңадан бөлім бастаймыз, яғни 3-ші бөлім Model 3 Values 33-34 беттерді түсіндіремін. Видеоның соңына дейін көреміз, айналдырмаймыз, себебі сабақты дұрыс түсінбей қалуымыз мүмкін. Ендеше бастаймыз. Vocabulary дейді, яғни сөздік the family. Отбасына қатысты, the family дейміз, отбасы. Бірінші, exercise 1, listen and repeat. Тыңда және қайтала дейді. What are these words in your language? Мұна сөздер сенің тіліңде қалай аталады дейді. Айтылады дейді. Бірінші, granddad, әже, ата. Grandma, әже. Dad, әке. Mom, ана. Brother, аға. Sister, әпке. Uncle, көке. Aunt, әпке, яғни тетя. Niece, племянница. Nephew, племянник. Son, баласы. Daughter, қызы. Father-in-law, қайын ата. Mother-in-law, қайын ене. Husband, күйеуі. Wife, әйелі. Cousin, немере, ағасы болады. Осы сөздер жазып жаттап аламыз оқушылар. Келесі екінші жаттығу. Look at Sue's family tree. Sue'дің отбасылық ағашына қара дейді, яғни ағаш дегеніміз мынандай тірек сызбасы болады, қара дейді. Use the words above to complete the sentences дейді. Яғни осыған қарап, біз мына бос орындарды толықтыруымыз керек. Ендеше бастаймыз. Бірінші, Mark is Sue's dad дейді. Mark дегеніміз бұл Sue'дің әкесі дейді. He's her dad. Ол оның әкесі дейді, Mark. Sue дегеніміз мынау. John деген інісі немесе ағасы. Марк әкесі, Mary анасы. Steve пен Dad атасы мен әжесі болады. Келесі, Claire is Sue's cousin, she is her cousin. Яғни мынаны жазамыз. Келесі, John is Mary and Mark's son, he is their son. Яғни John, Mary мен Марктың, John дейді, John дегеніміз қайсысы? John, Mary мен Марктың баласы дейді. Келесі, Anne is Sue's grandma. Anne Sue'дің әжесі дейді. She is her grandma. Ол оның әжесі дейді. Келесі, Helen is Sue's aunt. She is her aunt. John is Sam's nephew. He is his nephew. Anne is Sam and Mary's mom. Anne дегеніміз Sam мен Mary'дің анасы дейді. She is their mom. Steve is Mark's father-in-law. Steve ол Mark'тың қайын атасы дейді. He is his father-in-law дейміз. Осы сөздерді жазып шығамыз. Келесі. Possession дейді. Noun singular plus apostrophe s. Яғни жекеше тұрған зат есімге апостроф s жалғанса, яғни оның деген іліксептігі болады екен. Келесі бізде үшінші жаттығу exercise 3 ask and answer дейді. Who is Sam дейді. Яғни бұл жерде біз мына адамдарды бұл кім деп сұрақ қойып, оған жауап беруіміз керек. Who is John дейді. John дегеніміз кім дейді. Жауап береміз. He is Sue's brother. Ол Sue'дің інісі. Whose dad is Sam? Sam кімнің әкесі дейді. He is Red and Claire's dad. Whose sister is Katie? Ол Red пен Claire'дің әкесі. Katie кімнің әпкесі дейді. She is Claire's sister. Who's Mark дейді. Mark деген кім дейді. He is Mary's husband. Ол Mary'дің әкесі дейді. He is Mary's husband. Who's Anne дейді. Anne деген кім дейді. She is Steve's wife дейді. Яғни ол Steve'дің әйелі дейді. Келесі бізде 34-ші бет, бірінші жаттығу exercise 1. Look at the picture. Суретке қара дейді. Бұл жерде what do you know about the Flintstones? Яғни Flintstone'дар туралы, отбасы туралы не білесің дейді. Is it an ordinary family? Why not дейді. Listen and read to find out дейді. Тыңдап және де мұқият оқы дейді. Family and their friends дейді. Бұл жерде достары және де отбасы бар. Бұл жерде оқып уақыт құртпай қойайық. Сразу жауабын айтайын. The Flintstone family is not an ordinary family. It is a cartoon family from the Stone Age. Яғни бұл фильм отбасылық, фильмге түскен отбасы екен. Келесі, B тапсырмасы бар екен.
Name the people in the picture. Суреттегі адамдардың есімдері кім дейді, иә? Left to right pebbles, яғни текст айтылған ол. Wilma Flintstone, Fred Flintstone, Piers Hoople, Barney Rubble, Bam Bam, and Betty Rubble. Яғни осы есімдер екен, иә? Келесі екінші жаттығу exercise 2. Read again and answer the questions. Қайтадан оқы және сұрақтарға жауап бер дейді. Бірінші, how many members are there in the Flintstone family? Flintstone отбасында қанша адам бар дейді? 3 адам бар. 3 дейміз. Келесі екінші, what are Fred's favorite sports? Фредтің сүйікті спорты қандай дейді? Текстте айтылған. His favorite sports are bowling and golf. Боулинг пен гольфті жақсы көреді дейді. Үшінші, what is Wilma like? Wilma нені ұнатады дейді? Wilma қандай адам дейді? She is serious and modern. Ол сондай серьезный және де заманауи адам дейді. What is Pebble's hobby? Pebble'дің хобби қандай дейді? Her hobby is baseball. Оның хобби baseball. Whose pet is Dino? Dino кімнің үй жануары дейді? Dino is Pebble's pet. Pebble'дің үй жануары. Келесі, what can Barney do? Barney немен айналысады дейді? He can play the piano and the drums. Ол пианино мен барабанда ойнайды дейміз. Who's Wilma's best friend? Wilmaның жақын досы кім дейді? Wilma's best friend is Betty Rubble. Who's Bam Bam? Bam Bam дегеніміз кім дейді? He is Barney and Betty Rubble's son. Barney мен Betty Rubble'стың ұлы дейді, иә? Bam Bam дегеніміз. Осымен оқушылар бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.